қызғаныш деген қызыл ит қарағандыда көңілдесінің әйелін өлтірді деп айыпталған 37 жастағы келіншекке қатысты сот басталды ол марқұмды лифтінің ішінде ұстап алып денесіне 60 рет пышақ салған тергеушілер бұл қызғаныштан болған қанды оқиға деп отыр дегенмен алғашында қылмысын мойындамаған күдікті кейін айтқанынан айнып шыққан тергеу мәліметінше марина Күлешева өткен жылдың 8 8-ші қарашасында марқұмды мына подъезге дейін аңдып келген лифтке артынан кіріп тарпа бас салыпты қолы талғанша пышақтай берген сараптама марқұмның денесіне алпыстан астам дене жарақаты түскен анықтады мұның бәрін ол тергеушілерге тәптіштеп жеткізген екен көңілдесінен бір бала туып алған бірақ кейін ол өз отбасына кетіп қалғанын да айтыпты дегенмен ол тергеудің соңында айтқандарынан айнып шыққан енді марқұмды кеу өлтірді деп отыр бірақ тергеушілер қылмыс кезінде оның жұмыста болғанын анықтаған сот процесінде ең бірінші содан жауап алынды оның айтуынша қылмысты мен жасап кінәні өз мойныңа ал деппін бірақ мен ондай істеп сұрамақ түгілі ойлаған да емеспін ол күні тіпті кулюшованы көрген де жоқпын кейіннен ол мені сатып кеткенің үшін саған бәле жабам деп ашық айтты